Бәріне сәлем, достар! Бізде бүгін распаковка бумажный сюрпризі. Мен қазір түнде түсіріп отырмын. Тақандар шулап отыр сонда да. Мына жақта менің мысығым ойнап отыр. Жоқ қылмасын. Так, менде бүгін бір новинка көріп тұрғандарыңдай, бұл коллекция айскрем, мороженое, 8 пакетик, осындай скрепкамен қыстырып қойған и декоративный скотчпен жасалған. Так, ашайық. Міне, осындай, осындай күшті. Осындай. Бәрі бірдей, бірақ түсті басқаша. Көк, сондай қызыл, көк, көк. Осындай. Давайте таңдай салайық. Мен бүгін мына қызылын таңдаймын. Осындай. Так, қалған коллекция сіздерге таныс деген ойдамын. Мысығым коллекция деген. Так, бірінші коллекция кактусы. Бұл жақта 5 пакетик қалған. Давайте енді перфорациямен алайық. Осындай радужный әдемі пакетик. Келесі завтрак. Так, бұл жақта бізде 5 пакетик қалған. Давайте бүгін, ой, осыны алайық. Осындай әдемі пакетик. Так, келесі бізде пилка. Ол менің туысқанымның коллекция. Давайте бүгін мындай алайық пилка. Келесі бізде сок чаю. Екі ақ пакетик қалды. Келесі видеода осы коллекцияны аяқтаймыз. Так, жыртайық былай. Так, қазір. Міне, кесіп алдым. Так, келесі маски коллекцияны біз бүгін аяқтаймыз. Келесі мини тату, төрт ақ пакетик қалды. Аяқта інім күліп жатыр үйге келген. Так, осыны алайық. Осындай. Так, новинкамыз коллекция резинки. Давайте мынандай алайық. Так, бізде бүгін распаковкада осыншама пакет. Так, мынандай, сосын мынандай и мынандай. Так, 8 ба пакетик жетеуін алады. Менің каталогым. Так, бізге керек бет бірінші коллекция. Так, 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 так. Резинки. Иә, резинки. Так, бірінші пакетик осы. Так, ашайық. Бізге бүгін осындай сары резинка түсті. Мен бұны давайте мына жаққа жабыстырамыз. Осы жаққа. Так, бізде бір, екі, үш ақ пакет қалыпты уже. Уже екі, үш видеодан кейін аяқтаймыз оны. Мына жаққа жабыстырамын. Мына жаққа. Осы жаққа жабыстырайын. Давайте бірінші мына жаққа жабыстырамын. Осындай күшті бет. Ой. Бұрында жасаған коллекцияларым бар бұл жақта. Осындай кактус деген коллекция болған, бірақ онша емес. Келесі кактусы, мынау перфорация. Ва, күшті ашылды. Так, номер 6. Осындай не түсті. Наклейка. Так, ашып жатырайық. Номер 6. Осындай кактус бізге бұл әдемі. Асылар. Так, осы жерге осындай болды. Так, мынаны алып тастайық. Келесі бізде коллекция мини тату. Менің сүйікті коллекцияларымның бірі. Негізі бәрі ғой. Ой. Как жыртпайды. Вот. Ой, кішкентай, өте өте кішкентай. Ең кішкентай наклейка. Алдыңғы видеода ең дәуі, бұл видеода ең кішкентайы түсті. Бізге бүгін осындай мини татуировка. Қай жаққа жасаса болады, даже мына жаққа, мындай саусақтың мынандай шетіне, либо мына жаққа, или мынандай жерге. Былай, или былай, или былай даже. Алақанға да істесе болады деген. Білмеймін, не үшін алақанды айта беремін каждый раз. Мини тату істейміз. Номері бізде 3, мен туысқанымның қолы. Бағана. Так, келесі шток чаю, мен любимый нелердің бірі. Мындай күшті бір күшті коллекция. Бұны біз қайшымен кесеміз қазір. Міне қайшы. Так. Так, только наклейканы түртіп алмайық. Так. Номері 4 білініп тұр. Так, мына жақта алып тастайық. Ол бізде осындай печенье. Біртүрлі анау бояған кезде, короче, мынау қара не фломастер жағылып кетті. Так, қазір жабыстырайық. Номер 4. Бұл мына жер прям күшті коллекция болып келе жатыр. Келесі видеода, өкінішке орай, мен сүйікті коллекциямды аяқтаймыз. Келесі завтрак, тоже мен ең жақсы көретін коллекциямның бірі. Не болып кетті? Перфорация жасап. Әрине, бізде завтракқа хлопья. Так, таңғы асқа ашайық. Біртүрлі хлопья болып қалды, бірақ менде әдемі емес. 7 номері. Так, ойбай, а, ойбай, не болып кетті? Мен 7-ге мынаны тоқтаңыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-ті. Мен 5-ке тапсырайын деп екен. Дұрыс емес жазылып қалыпты номер. Бопты. Так, келесі маски. Мен бүгін аяқтайтын коллекция. Осындай әдемі-әдемі маскалар түсіп келе жатыр еді. Мен мына пакет жыртпауға тырысамын, өйткені әдемі. Ой, не болып кетті? Жарайды, ештеңе түспес. О, біздің пакетімізді аман сау алып қалдық. Бізде бүгін осындай зебра. Мен білгем, осындай әдемі пакетик, то есть наклейка. Зебра маска. Қазір жабыстырамыз. Басқа номер жоқ, бұны мен бірге жабыстырамын. Мен сездім ғой деп па. Так, түзу бірдей. Болды. Сразу жабыстыра салдым. Осындай күшті коллекция шықты. Бет. Келесі бізде пилотки. Осындай мен тұтқаннан. Так, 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 так. Ой. Так, мен білмеймін. 1, 2, 3. Вау, осындай күшті пилка түсті. Подаркалардың суреті бар. Артқы фоны обычный ақ. Бұл бізде номер 5. Мына жаққа жабыстырамыз. Мында ала ала болып түсіп жатыр. 1, 3, 5. Так, мына клеткалармен бірдей қылып, бәрін түзу қылып жабыстырамыз. Міне, осындай күшті не болып келе жатыр. Келесі біздің новинка. Міне біздің новинка. Осындай күшті пакетик алдық. Прям мынау зебра, андай леопарданың несі, леопард, леопард. Осындай күшті. Мен қолымнан жете алмайсыздар. Тырнақтарым бәрі жаман болып кетті, білмеймін. Витамин жетіспеген ме, сондай. Так, қазір аударсам, сіздер көріп қоясыздар. Так что мен аударуға тырысамын. Вау, мынаны қолдануға болады. Экономия жасап кетсең болады. Так, мынаны жыртпай ақ қояйын. Так, ой, ой, ой. Мына пакетиктерін де даже мен алып қаламын. Мынаны алынады. И, мысалы, басқа коллекция қолданса болады. Өйткені жалко лақтырғанға әдемі нені. Бізде бүгін 1, 2, 3. Осындай көк мороженое түсті. Рожок бомба емес те. Білмеймін қандай мороженое. Так, номер көреміз қазір. Номері 8, ең соңғы. Жабыстырамыз. Так, анық қылайық. Түзу қылып, үй жақынырақ. Осындай. Мен бұндай көп достарымыз құртқан жоқ, өйткені ерігіп кеттім. Еріккен жоқпын енді. Мындай шаршап кеттім да істеп. Потом мына жақтың бәрі бардак болады. Осындай бір пакетик. Осындай күшті беттер бүгін болды. Бүгін маскиді аяқтадық. Келесі видеода біз так шток чайды аяқтаймыз. Бүгін мини татудан ең кішкентай тату түсті. Кактустан мына кактус түсті. Бәріне пока. Осымен видео аяқталады. Ертеңгі видеоны күтіңіздер. Қазір мен түнде түсіріп отырмын. Азында да бір видео түсіргенмін түсте. Вот. Ертең новинка болады деген ойдамын. Бәріңізге пока, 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 пока.